қажылық пен умраға тең сауап. Бір күні Алла елшісіне саллаллаху алейхи уассаламға бір сахаба келіп, Алла тағала жолында қызмет еткім келеді, бірақ қолымнан ешнәрсе келмейді, дейді. Пайғамбарымыз одан, әке-шешең тірі ме деп сұрайды. Анам тірі, деп жауап береді әлгі сахаба. Сонда пайғамбарымыз қолдағы алтынның қадірін өсиеттеп, олай болса, анаңа құрмет көрсетуді бір сәт үзбе. Оның көңілін табудың жолдарын қарастыр. Егер осылай жасасаң, қажылыққа да, умраға да барғандай сауап аласың. Алла жолында жихадқа қатысқандар мен сауабың тең болады. Анаң саған дән риза болса, онда одан кейін үнемі тақуалықтан айырылма, және анаңа да қолғабыс бол, дейді. Алла тағаланың мейірі мен рахымы қандай кең десеңізші. Парыз еткен және құлдарының жасауын қалайтын амалдарды құлдары қолынан келмей жасай алмай жатса, шамалары келетін небір мүмкіншіліктер ұсынады. Сондықтан адам әке-шешесінің көзі тірісінде осындай мүмкіншіліктерді қолдан жіберіп алмағаны абзал. Бәріміз өмірге бір мәрте келеміз. Олай болса, әке-шешеміз жанымызда тірі жүрген кезде оларды жәннатқа алып баратын пырақ деп біліп, Алла тағаланың разылығын ата-ананың разылығынан іздеуіміз керек. Сахаба Абдулла ибн Аббас бізге пайғамбардың былай дегенін баяндайды. Кім ата-анасына сүйіспеншілікпен жылы шырай танытып қараса, сол көз қарасының өзі оған хаж мәбрур жасағандай сауапқа кенеледі. Хадистегі хаж мәбрур деген сөз адамды анадан жаңа туылғандай күнәсіз пәк күйге түсіретін, Алланың ризашылығына сай орындалған қажылықты білдіреді. Демек, ата-ананы қуантып, мерейін өсіру адамды сәбидей пәк, бейкүнә қалыпқа түсіретін сиқырлы амал. Өз кезегінде ата-анаға жақсылық жасау да адамды жәннатқа апарар пырақ міндетті атқарады. Жәннаттағы сыйға қол жеткізе білу үшін әуелі иманды болмақ, және осы иманымыздың дәлелі ретінде әке-шешеге жақсылық жасау қажет. Егер оларды ренжітіп, теріс батасын алған болсақ, онда жәннатқа кіруіміз екіталай. Өйткені олардың ризашылығын алу бізді жаратушымыздың разылығына бөлейді. Айша анамыздың радиаллаху анханың бізге жеткізген бір хабарында пайғамбарымыз түсінде өзінің жәннатқа кіргенін көрген, және ол жерде біреудің Құран оқыған даусын естігенін айтқан екен. Пайғамбарымыз жәннаттағылардан бұл кісі кім деп сұрағанда, олар Хариса ибн Нұғман деп жауап қатады. Бұл сахаба Бәдір, Ухуд, Хандак және тағы басқа шайқастардың бәріне қатысқан аңсар және алдыңғы қатарлы сахабалардың бірі болатын. Ол өзінің алдыңғы қатарлы болуымен қатар, пайғамбарымыз осы түсін көргеннен кейін оның жәннатқа кіруінің себебін, міне, ата-анаға жақсылық жасаудың қайтарымы осы, дейді. Осы айтқан 3 рет қайталағаннан кейін пайғамбарымыз, өйткені Хариса анасын қатты құрметтейтін және анасының ақ батасын алуға ерекше мән беретін деген болатын. Иә, пайғамбарымыз бізге жәннаттың кілтін қайда екенін осы хадис арқылы нұсқап тұр. Аңсаған құтты мекенімізге жеткіміз келсе, әке-шешеміздің көз тірісінде оларға құрақ ұшып қызмет етіп, аяқ қолын жармасып ұстасақ, олар бізді жәннатқа жетелемек. Әбу Хурайра радиаллаху анха ардақты пайғамбарымыздан, ата-анасының бірі немесе екеуі қолында тұрып қартайған шағында жәннатқа кіре алмағанның жағдайы қандай өкінішті. Бұл сөзді 3 рет қайталап айтады деген хадисін жеткізген. Бұл хадиске назар аударсақ, пайғамбарымыз 3 рет рағима әнфу, яғни қандай өкінішті деген сөзді 3 рет қайталаған. Араб тіліндегі бұл сөз тіркесі қандай өкінішті деген мағынамен қатар сазайын тартсын, маңдайымен жер сүзсін дегенді де білдіреді. Көріп отырғанымыздай, пайғамбарымыз бұл мәселенің қаншалықты маңызды екендігін айтып, ерекше ескерту жасаған.
адамзаттың ардақтысы, ақиретке дейін келетін адамзат баласын жаңылтпас және жол сілтеушісі пайғамбарымыз бұл хадисті сонау миғраждан оралғаннан кейін айтқан болатын. Миғражда оған қандай амалдардың жәннатқа, қайсының тозаққа апаратыны анық көрсетілген-ді. Авторы Әкім Әл-Муттинұлы Жұмақтың кілті жаныңда кітабынан үзінді. Ассалаумағалейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Арнама қош келдіңіздер. Арнам ұнаса тіркеліп достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар.